Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілей отырып, әдебиеттік оқу сабағымызды бастаймыз. Балалар, мына суреттерге назар аударайықшы. Дұрыс, күрес, волейбол, шаңғы тебу, футбол, конькиде сырғанау, және бокс. Яғни спорт түрлері көрсетілген. Бұлардан басқа да көптеген спорт түрлері бар. Осындай спорт түрлері бойынша 2000 жылы Австралия мемлекетінің Сидней қаласында жазғы олимпиадалық ойындар өткізілген болатын. Осы олимпиадаға көптеген елдерден барған спортшылардың ішінде қазақстандық спортшылар да болды. Жерлестеріміз алтын медальмен оралды. Олар Бекзат Саттарханов, Ермахан Ибраимов және Ольга Шишигина. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Мен спортшы боламын». Оның ішінде Қыдырбек Рысбекұлының «Бекзат» мәтіні. Бүгінгі сабақта мәтіннің мазмұнының тақырыбына байланыстыра отырып, оның идеясын ашуға жағдай туғызуды үйренеміз. Мұғалімнің көмегімен Бекзаттың балалық арманының орындалып, жеткен жетістіктері мен шыққан биіктері туралы айтамыз. Шығарманың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап береміз. Олай болса, Қыдырбек Рысбекұлының «Бекзат» мәтінін тыңдаймыз. Бекзат. Сиднейдің шаршы алаңына екі батыр шықты. Бірі осы уақытқа дейін әлем чемпионы атанып үлгерген америкалық Рикардо Хуарес. Екіншісі қазақ бахадыры Бекзат Саттарханов. Рикардо құлжаның асығындай шымыр. Қоңырқай жүзінде айбын бар. Өз күшіне, бабына өте сенімді. Көзінен ашу ұшқындап, жер тарпып тұр. Бекзат та тас дейін. Екеуі оңды-соңды аңдысып, сатыр-сатыр ұрысқа кірісті. Бекзат сарт-сарт ұрып, оңға орғиды. Көзден ұрып, солға орғиды. Іштен, тұмсықтан дәл соғып, әлем чемпионын тықсыра түсті. Рикардо тізгіннің қолдан сусып бара жатқанын түйсініп, белсене түскен. Жоқ, мына қазақ тым сезімтал екен. Бұл жұдырығын ыңғайлағанша, 2-3 мәрте сілтеп үлгереді. Ойлануға мұрша беретін емес. Ойсыз бокс орға жығылу. Мына қазақтың ойы да, жұдырығы да оқтай ұшқыр. Рикардо арыстанша атылып, соққы жаудырған. Еңбегі еш кетті. Жұдырғы Бекзаттың қолғабының сыртынан қайтты. Айтып-айтпай не керек, екінші раунд біткенде Саттарханов оқ бойы озық тұрды. Есеп 15-4. Раундтың соңына қарай Рикардо тұсалған аттай кекешті. Бекзаттың тас қамал қорғанысын талқандай алған жоқ. Амалсыздан Саттархановтың ыңғайына көнген. Осының алдында Бекзат түрік боксшысы Рамазан Палианидің басындағы дулығасын ұшырап түсіре жаздап еді. Палианидің дулығасын қысатқан қайсар қазақ енді бәйгені ешкімге бермесін ішіміз сезе қойды. Сиднейдің аумағы ат шаптырым бокс залын тағы дулдаттық. Қазақстан, Бекзат есімі елмен бірге аталған Бекзат қандай бақытты. Еліңнің туы болдың деген осы. Атаңның ғана ұлы емес, халқыңның ұлы болды деген осы шығар. Жарайсыңдар, балалар. Барлығын мұқият тыңдадыңдар деген ойдамын. Олай болса, мына суретте Бекзат Саттарханов пен оның қарсыласы Рикардо Хуарес. Осы суреттердің астында жазылған сөздер қай спортшыға тиісті деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Әр спортшының өзіне тиісті сөздерін белгіледік. Ендеше бұл жерде Бекзаттың қарсыласынан осал емес екендігін көруге болады. Балалар, мәтіннен Бекзаттың қимылы суреттеген жолдарды тауып оқиықшы. Жарайсыңдар, балалар. Бекзаттың қимылы суреттелген жолдарды дұрыс таптыңдар деген ойдамын. Балалар, келесі тапсырмада мәтіннің соңғы азат жолын оқу керек.
азат жолды тауып оқыдық. Міне балалар, осы азат жолдан халықтың Бекзатты қалай қолдағанын көруге болады. Бекзат Саттарханов қазақтың әуесқой боксшысы. Сидней олимпиадасының чемпионы. Қазақстанға еңбегі сіңген спортшы. Бүгінде Түркістан қаласында Бекзат Саттарханов атындағы спорт кешені бар. Алматы қаласында көше аты берілді. Спорт журналисі Қыдырбек Рысбекұлы Бекзат атты кітап жазды. Режиссер Сатыбалды Текеев Бекзат атты деректі фильм түрді. Әнші-композитор Гүлнұр Өмірбаева Бекзат әнін жазды. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Бекзат Саттархановқа Барыс орденін табыс етті. Балалар, бұдан мұнадай қортынды шығаруға болады. Бекзат табандылықтың, шыдамдылықтың, еңбекқорлықтың, спортқа деген сүйіспеншіліктің, батылдықтың, бастаған ісіне жауапкершілікпен қараудың арқасында осындай үлкен жетістіктерге жеткен. Егер сен де өзіңді осылай тәрбиелейтін болсаң, Бекзат сияқты спортшы бола аласың. Балалар, бүгінгі сабақта өзімізді білім қоржыны арқылы бағалап, осымен сабағымызды аяқтаймыз. Барлығыңда сабаққа жақсы қатысып, тақырыпты түсіндіңдер деген ойдамын. Олай болса, сау болыңдар. Жақсы күндерде кездескенше.